Европалық оның ішінде француз туристері Қазақстанға сирек келетін болды. Бұған бірінші кезекте пандемия, сосын Украинадағы соғыс әсер етті. Ал көршілес Өзбекстан есін тез жиып, елге келетін шетелдік саяхатшылар қатарын бірден көбейтіп алды. Қазақстан Европадағы танымалдылығын арттыру үшін қандай қадамдарға баруы қажет? Не істемек керек? Франциядағы туризм саласының маманы телеарнамызға арнайы сұхбат берді. Ернат Мейсұлы айтып берсін. Қазақстан Европада туристік бағыт ретінде жақындағана пайда болды. Алайда саяхатшылар қатар әзірге көбейе қойған жоқ. Мұның басты себебі Қазақстан көп жағдайда бизнес сапармен байланыстырылады. Өйткені еуропалықтар біздің елді қымбат деп есептейді. Мәселен, бір француз туристі үшін Қазақстанға 2 апталық тур шамамен 2,5 мың еуроға шығады. Ал Өзбекстанда мұндай саяхат 700 еуроға арзан. Қазақстан қаласы жоғары қонақ үйлер желісін жолға қойды. Бірақ бұларға көбіне қалтасы қалың бизнесмендер келеді. Кезінде Осман Сұлтандығы осылай қателесіп, кейін онысын түзеді. Туристер қаптап келу үшін арзан жағында қарастырған абзал. Әртүрлі қала, ауыл, кәдесі, тамақтану орындарын қамтыған дұрыс. Сонда тұрғындар да табыс тауып, ішкі экономика дамиды. Франциядағы Орталық Азия бойынша ең ірі туроператор Nomad Aventur агенттігі соңғы 2 жылда біздің елге бірде-бір турист жібермепті. Пандемия мен Украинада қақтығыстан басқа Парижден Нұр-Сұлтанға тікелей қатынайтын әуе рейсінің алынып тастауы да кері әсер етті. Коронавирусқа дейін осы Nomad Aventur арқылы Қазақстанға келгендер қатары бірнеше ондаған адамға жететін. Қазақстанға тікелей әуе рейсінің болмауы қатты әсер етті. Осынша бай ел үшін бұл үлкен олқылық. Өзбекстанға аптасына 2 рет тікелей рейс қатынайды. Қараптан қарап көңілін құлазиды. Қазақстанға еуропалықтарды көптеп тарту үшін шағын қонақ үйлер мен күйгіз үй қалашықтары өте қажет. Мамандар шетелдік 2 адамға арналған нөмірдің бағасы 40 мыңнан аспауға тиіс дейді. Сондай-ақ білікті гидтер дайындау маңызды. Ернат Мелісұлы, Әлия Сыздықова, Хабар 24, Париж, Франция.